Жиыннан соң президент жұртшылықпен емен жарқын жүздесті. Дінмұхамед Қонаев ескерткіші жанындағы саябақта тұрғындармен дидарласып, қаланың қалыптасуына үлес қосқан ардагерлер және спорт саңлақтарымен сұхбаттасты. Бірі қалаға жасалған қамқорлық үшін алғыс айтса, бірі кітап сыйлады, енді бірі темірден түйін түйіп өнерін көрсетті. Темірден қазақ елінің бірлігі, ынтымағы. Осы сапары барысында мемлекет басшысы G4 City жобасымен танысты. Бұл Алматы Қонаев аралығында орналасатын 4 заманауи аудан болады. Атап айтсақ, Gate District ауданы қаржылық іскерлік кластері, Golden District ауданы білім беру және медициналық бағытта дамиды. Ал экспортқа бейімделген сауда логистика және инновациялық индустриялық өнеркәсіп нысандары Growing District ауданында шоғырланады. Онда 2,2 миллионға дейін халық тұратын болады және ол интеграцияланған қала ретінде дамиды.